Hep бәріңе сәлем, достар! Мен сендермен Сардар ініме YouTube. Қасым. Сәлем, достар. Мен Мөлдір, ағам, менің ағам. Я, в общем, достар. Достар, міне, біз выживание етіп жүргенбіз. Міне менің үйім, міне мына Мөлдірдің, шыбықтың үйі мынау. Өзің шыбық. Мына жерде менің үйімді таныстырып кетейін. Мына Мөлдір екінші этаж салып жатыр. Не үшін керек деймін да выживанияға. Ал мынау менің үйім. Хоппа, ей. Паркур ойнау керек ше бір. Фу, не мынау? Паркур ойнайсың ба, Мөлдір? А? Паркур ойнайсың ба? Кетші. Паркур ойнайық та. Мә, кет дейді ғой. Мә. Шыбық. Өзің шыбық. Өзің шыбық. Так, достар. Білі, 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 білі. Так, Шыбық. достар, Шыбық. біз осындай выживание етіп жатырық. Ана жерде, мына ана жерде ауыл бар екен. Соға барамыз деп ойлап тұрық ше. Мөлдір. Соған барайықсың ба? Ой, қалай? Барайық та. Не істейсің? Барайық та. Қарным ашып кетті. Есіңді аш қалдырып кеттім, қазір боттар келеді. Ойбай, Бесікті. қолым жетпей жатыр, қашыңдар. Так, достар. Осындай. Закат, закат, закат. Ну, не деген тез істейді. Так, достар, міне үндемей отырғаныма кешіріңдер. Міне менің Айшуақ скин, иә? Айшуақ скині мен көрсеттім. Енді Баридікін уайымдамаңыздар, түсіретін боламын бүгін кешке. Сіздер сол Бари неге лайктарыңыз басып, арнама тіркеліп кетіңіздер. 5 подписчик болсын, бәрібір жинапсаңыздаршы. Так, выживать еткен, Айшуақ, Дейли, Ренат выживать еткен. Солар секілді бізде выживать еткіміз келіп тұр. Сосын ертең біз ана ауылға барамыз. Так, мынау менің қалай еді мынау? Білмеймін. Сол генерация ма, білмеймін. Сол комментарийға жазып кетіңіздерші, не екен. Ұйықташы, Мөлдір. Не? Ұйықташы. Не забор істеп жатыр қой, айтамыз. Ұйықташы деймін. Ой, бір. Енді асылға ұйықтап алайын. Артында бот келе жатыр. Кеттік. Так, мен ұйықтайын. О, тұрдым ау әйтеуір. О, болдық. Енді не сындырдым мен? Су ішкім келіп кетті. Так, не бар менде өзі? Міне біз шахтадан алмас алып алғанбыз. Бір стак. И, мына жерде бір стак, мынау бар, мынау бар. Десең, біз, дайындалып алғанбыз выживать етуге. Сосын, и былай қалай айтамын мен? Так, железо, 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 железо. Так, анау не? Қайда өзі? Железо мынадан алып алайын мен. Железо и анандай не жасап аламын мынадан. Екеу жасап алайын. Опа. Железодан 8 қалды. Енді мен ана жерде көлшіктен су алып аламын да. Так, не істеймін мен? Су алып. Ағаш егемін. Уи! Ай, аяғым ауырды ау. Тағы болды. Осы жерден енді су алатын боламыз, достар. Оппа, оппа. Ойбай. Так. Хоппа. Паркур ойнау керек, Мөлдір. Болмайды әйтпесе. Неге? Паркур ойнаймыз. Ту, я не хочу, мен мына жақта не істеуім керекпін. Так, не істейін деп едім мен? Блин. А, иә, ағаш жеткіземін. Так, мына жаққа. Мына жаққа. А! Мына жақта істей салайын. Мынау ағаш керек емес, фу. Жаман. Оны кешіріңіздер. Так. Ана жер алып алайыншы. Let it go, let it go. Да-да-дан-да-дан. Достар, міне мен алып алдым мынаны. Енді мына жерге, мына жерге. Оппа деп мына жерге. Мына жерге бір су. Мына жерге бір суды қоямыз да. А, иә, түсінікті. Неді бар еді ғой, ана егіліп тұрған ағаштар. А, міне осылардан біреуін алып аламыз. Екеу аламыз. Ей, крипер! Кет! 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 Өлтір, өлтір. Қара! А, бәрі келі. Жарыл. Ой! Қаш! Қаш! Повезло, достар. Повезло. Алдымнан қазір тағы крипер шықпаса. Мә, бір Мөлдір келді да, крипер тұр да, келгенін қарамайды. Потом алды да, мына бір үйімнің шетін бұзып тастады, мына ерін. Шындан алды. А? Жөндеп алдым, если что. Мына жаққа былай істей саламын, мына жаққа. Енді ала саламыз. Так, и қай жерге ексем болады? Үйдің бас жағына істесем ше? Үйдің бас жағына да істеймін ба? Әй! Болды, менде забор бар. На, мә! Құлай берем ше, құлай берем. Ой, кирка бар да, немен, немен? Қуып кетемін. Ана жерде неге лестница тұр? А? Ештеңе. Так. Так, да-да-да-да-да-да-да-да. Ой, бір. Енді біз қазір Ай, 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 ай. Хух, өле жазадым ғой. Кім? Мен. Не болды? Өле жазадым ғой да. Так. Болды. Нормально. Мынаның шатырын жабамыз. Ей, тиме, тиме. Болды. Не тиме, тиме, не битпе, битпе деп жатсың. Битпе, сөйтпе, сөйтпе. Битпе, сөйтпе, сөйтпе. Сөйтпе, сөйтпе. Мә, блок бітті. Бәрекелді. Әлгі блок қайда менің? А, не ғой? А, блок бар екен. А, қалды. Хоппа. Вот енді мына жаққа су қоямыз. Потом мына жерде не болады? Ай, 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 ай. Мә, неге мына мынау қалай еді, ведро неге мына железомен істелінеді? Сол каменьмен істелсе болады ғой. Эх, достар, міне, біздің выживание осылай. Енді Баридің келесі бөлімі кешке шығатын болады, ал қазір басқа видеолар шығаратын боламын. Сіздермен болған Саттар Бітті ма, не? және Мөлдір. Сау бол десе. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Осымыздан.